Дзюдодан Қазақстан ұлттық құрамасының әлемдік аренада өзінің ойып алар орны бар. Әлем, Азия чемпионаттарында қоржынымызға медаль салып, көк туымызды желбіретіп жүргендердің бірі дзюдошы Елдос Жұмаханов. Елдос күреспен бала күнінен бері айналысып келеді. Сонау қиын қыстау кезеңде спортпен шұғылдану қиындау болды. Спорттық киімдер болмайтын. Бірақ сонда да күрестен бас тартпадым дейді Елдос. Бүкіл ауылға мысалы бір кимоно береді. Оның үстін ғана киеміз. Енді астын біз үлгермейміз жарыстарда шығып. Балалар бар қаншама 20 шақты балалар бар. Сол кезде бір апамыз үйдегі жаңа өзіміз жататын ақ пастелден бұтымызға осындай кимононы бұтын тігіп берген болатын. Енді ол деген енді қаншама бір ауылды ашып қалсаң жүзіліп кетеді ғой. Сол кезде енді күресіп жатып жаңағы балалар айғайлайды, бапкерлер айғайлайтын бір кездер бар, есте түсетін сондай. Бұтынды ашпа, бұтынды қатты, аш қойма, бұтын жыртылады. Анда келесі кездесуге күресе алмай қаласың деген сияқты осындай подсказкалар жан жақтан айғайлап. Сол қазір енді ол кезде бір енді қалай айтсам деп бір жоқтықтың кезі ғой енді. Елдос төрткүл дүние қатысатын Рио Токио олимпиадасына жолдаманы жеңіп алады. Бірақ жарысқа бір ай қалған кезде ауыр жарақат алып, жолдамасын басқа спортшыға беруге тура келген. Елдос оған еш өкінбейді. Алда Парижде өтетін олимпиадаға тыңғылықты дайындық үстіндемін дейді спортшы. Соңғы жарақатыма байланысты қазір аяғыма операция жасатқан болатын. Енді ең бастысы қазір өзімнің денсаулығымды қалпына келтіру, осы жарақатымды емдеп толығымен аяғыма тұрып, одан кейін ары қарай жаттығуымды жалғастырып, енді алдағы жарыстар, зборлық жиындар бар. Соған қарай жоспар бойынша кіріп кету, соның арасына қалып қойған жарыстарым бар, қалған зборлық жиындарым бар. Соларды енді екі есе, үш есе қайтару керек. Елдостың бар арманы өсіп келе жатқан жас спортшылар талмай еңбек етіп, олимп шыңында көк туымызды желбіретсе дейді.